Хабарымыз жалғастырамыз. Алматы қаласында 1007 оқушысы бар мектеп апаттық жағдайда тұр. Әуезов ауданында орналасқан тозығы жеткен 113-ші мектеп гимназиясы тіреумен тұрған ғимаратқа айналған. Бүгін наразылығын білдірген ата-аналар балалары үшін уайымдайтынын және мектеп директорынан жөндеу жұмыстарын жүргізуін талап етті. Олардың да амал қалмапты. Апатты талай айтқан, тек шыққан нәтиже жоқ. Мектептің мұқалған кейпін әріптесім Бақтияр Талғатұлы жеткізеді. Бұл Алматы қаласындағы нөмірі 113-ші мектеп гимназиясы. Ғимараттың қабырғасы қақырап, іргетасы сөгілген. 1007 оқушыны оқытатын мектептің ата-аналары балаларына қатты алаңдаулы. Өйткені бұл мектеп бірнеше жылдан бері күрделі жөндеу жұмыстарын көрмеген. Дәлізге қараңыздаршы, қандай жағдайда екенін. Кейбір сыныптарда пластикалық терезе де жоқ. Жел соғады, балаларымызға суық тиеді. Мектептің жанында жол жоқ. Оқу орны қорқынышты жағдайда тұр. 1965 жылы салынған бұл мектептің жағдайы расында мүшкіл. Жауынның салдарынан балалар сыз тартқан мектепте оқуға мәжбүр. Дәліздерінің қабырғасы мен төбелері жарылған. Жылу батареяларынан ыстық су тамшылап тұрғаны тағы бар. Сыныптағы еден төсемелері жыртылып, мектеп дәлізі опырылған күйі тұр. Ал мектеп директоры 50 жыл бұрын салынған мектепті жөндеуге қауқарымыз келмейді деп ашық айтты. Мектепке 50 жыл, күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген, кішігірім жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Мәселен, жылу құбырларын қалпына келтірдік. Акциялында жөндеген біз. Білім басқармасы күрделі жөндеу жұмыстарын 2017 жылы жасауға уәде етті. Бұл мектептің ауласы қоршалмаған, айналадағы көп қабатты үйлердің тұрғындары емін-еркін қоқыстарын тастап кетеді екен. Электр сымдары да сыртқа шығып, қауіпсіздік шаралары сақталмаған. Әуезов аудандық білім бөлімінің мамандары бар мәселені қаржыға кептіреді. Айтуларынша, бұл мектеп жөндеу кезегінде тұр екен. Егер республикадан қаражат бөлініп жатса, жобалық сметалық құжат дайындалып, 17 жыл бола ма, 18 жыл бола ма, бұл мектепті қою жоспарда бар. Бірақ жылдағы ағымдық жөндеу жұмысына білім басқармасынан қажетті қаражат бөлініп отырады. Жауаптылардың жауабы әйтеуір бір жөндейміз дегенге саят. Әзірге 1000-нан астам баланың осы мектепте бісміллә деп оқуына тура келеді. Әуез ауданы бойынша 32 мектеп бар екен. Оның төртеуіне күрделі жөндеу жұмыстары керек. Бақтияр Талғатұлы, Нұржан Оразбеков, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.